Ал Жетісу облысында қант қызылшасын себу басталды. Биыл аймақ шаруалары 11500 гектар жерге тәтті түбірге кетті. Маңызды науқанда ойдағыдай өткізу үшін шаруаларға 50% жеңілдікпен тұқым және әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы техника құрылысы берілді. Мемлекет көмегімен шаруалар салаға су үнемдеу технологиясын енгізіп жатыр. Тілші материалында. Қант қызылшасы 3 сантиметр тереңдіктегі ылғалды топыраққа қоспасымен бірге түсуі керек. Сонда ғана тұқым тез өніп шығады. Ринат Әдіспайып себу құрылғысын сол көлемге ыңғайлаған. Сөйтіп жергеппей тұрып іске кірісті. 180 гектарға тәтті түбір себетін шаруа екінші жыл қатарынан жаңбырлатып суару әдісін қолданып келеді. Мына жерде еккенде біз 60 тонна қызылша алдық. Негізі біздің ауданда ол негізі жақсы көрсеткіш, бірақ ол енді үлкен көрсеткіш емес. Биыл енді мақсатымыз кішкене көбейтсек, 80 тонна алайық, 100 тонна алайық деп жоспарлап отырмыз. Ал Сейт Мұхаммед Дәуітовтың қант қызылшасын өсіруді кәсіп еткеніне 12 жыл болды. Жақында ғана ол 4 түрлі дақылды дәлдікпен себетін жаңа құрылғыға қол жеткізді. Сол арқылы егістік көлемін ұлғайтқан. Бұрын 10 гектар сонда себеміз, қазір 30 гектар себіп отырып, болашақта үлкейтіп тағы себеміз. Бізге енді өкімет жағынан көмегі сол ВПР-ларымыз керек болып тұр қазір. ВПР маған 30 гектарға 8 миллион бөліну керек, документін бәрін өткізіп қойғанбыз. Қант қызылшасы біздің облысымыздағы басымды дақыл. Сондықтан да оны қолдауға мемлекет тарапынан субсидиясы бар. Және де қолданылған тоқым, гербицид, минералды тыңайтқыштарды мемлекетпен субсидияланады. Оның сыртында облыстық әкімдік тарапынан 2,5 миллиардтай қаражат бөлініп, 62 дана техника жоспарлап отырмыз. Бүгінгі таңда 28 сепкіші облысқа жеткізілді. Енді кезекте 20 комбайн және 19 жапырақ тазалағыш техникасы осы күзгі жинау науқанына дейін жеткізілетін болады. Жетісу облысында қант қызылшасының алқабы биыл 3,5 мың гектарға ұлғайтылды. Сөйтіп оның жалпы аумағы 11 500 гектарға жеткізілді. Аймақ шаруалары күзде 470 мың тонна өнім жинап, өңірдегі қос зауытқа өткізуді жоспарлап отыр. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, 24 KZ, Жетісу облысынан.